сыбайлашым болық. Осы келіңсіз құбылыстың үдеп бар жатқаны ұрпақ тәрбиесіне зиян әкелетіні бәрімізді алаңдатады. Бұл мәселеге тереңірек үңілетін болсақ, сыбайлас жемқорлық ел болашағына ұлттық қауіпсіздікке үлкен зиянын тигізеді. Яғни осы келеңсіз құбылыспен күресу барша халықтың алдында тұрған ортақ мәселе екені айқын. Жемқорлық, коррупция, мемлекеттік басқару құрылымдарындағы лауазымды қызметкерлердің өздеріне тапсырылған қызмет мүмкіндіктерін жеке бастарының пайдасы мен мүддесі үшін пайдалану мақсатында жасаған қоғамға қауіпті қылмыстық іс-әрекеттері. Жемқорлықтың саны артып келеді, қайғы мұң ғой, қасірет те береді. Залалы көп, бұл заманда қатыгез жаулап алу әсте сәтте жүреді. Елбасымыз айтқандай, жемқорлықтан қашық болайық, адалдыққа асық болайық. Сыбайлас жемқорлық заманмен бірге өсіп өніп өркендеп небір тегеурінді қарсылықтарға төтеп беріп қайда мол қаражат пайда болса сол жерге тамыр жайып бүгінге дейін жойылмай отырған қауіпті кеселдердің бірі болып табылады. Жемқорлық індет, жою міндет деп айтқан қазақ халқымыз осы сөзді ұран қып адалдыққа шыңдалып жемқорлықпен күресте бар күшімізді салайық.